Шығыс Қазақстан облысында тұратын Мәдина Құлжанова үш баласымен далада қалса да өмірлік серігін кездестіруден үміт үзбепті. Талай жыл жалғыз қиналған келіншек биыл бақытын тауып тұрмысқа шыққан. Балалары да әке мен шешенің аяулы алақанын қатар сезініп, алаңсыз өмір сүріп жатыр. 2019 жылда ерекше оқиға болған отбасы Информбюро тарихында қал жобасына қатысып үздіктердің қатарынан көрінді. Мәдина жалғыздықтың азабын бір кісідей-ақ тарттым дейді. 6 жыл бұрын ажырасып кеткен үш баланың анасы ұл мен қыздарын өсірудің қамын ойлап талай күнді қиналумен өткізіпті. Бірақ есейіп қалған балалармен тұрмысқа шығамын деп ойламағандай екен. Алайда биыл ақпан айында Темірлан есімді жігітті жолықтырып, таныстықтары тұрмыс құруға себеп болған. Балаларыммен таныстырдым, бәріміз тіл табысып кеттік, бір-бірімізді жатсынбаймыз. Темірлан балаларды жақсы көреді. Бізге керегі де ең бастысы осы. Алдымыздан жарқын болашақты, бақытты күндерді ғана күтемін. Мәдинаның үлкен қызы Тамирис 12-де, Әмина 11, кішісі Әділ 7 жаста, ал Темірланның ұлы Шамил 9-да. Бұрын бір-бірін мүлде көрмеген балалар да жатырқап, жатсынбай бауыр басып кеткен. Оған Темірлан да қуанады. Это родина моя мама. Бұл жер анамның туған жері. Бала кезімде осында өстім. Кейін Алматыға кетіп биыл келдім. Тағдырмаған үлкен тарту жасады. Ұлыма ана болатын адамды жолықтырдым. Өзімде жолдасымның балаларына пана боламын. Енді жалғыздықты көргім келмейді. Темірлан жиһаз жасаумен айналысады. Мәдина қазір үй шаруасында. Бос уақыттары мен мереке күндері бәрі бірге қыдырып, күндерін көңілді өткізуге тырысады. Оның да өз себебі бар. Қос бірдей жан өздерінің осыған дейін бастарынан өткізгенді ұрпақтары көрмесе екен деп тілейді. Сол үшін де Информбюроның тарихында қалу үшін арнайы видео жолдап бақтарын сынапты. Мы живем все вместе. Это, я думаю, что нам это чудо. Сіздерді 31-ші арна халықтық жыл қорытындысы жобасының жеңімпазы болуларыңызбен құттықтайды. Отбасыларыңызға тұрмыстық техника сатып алу үшін сертификат табыс етеміз. Рахмет. Жан Болат, Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро Шығыс Қазақстан облысы.